Балалар, біз бүгін тағы да бір кезекті тәжірибе жасаймыз. Жасағыларың келе ме тәжірибе? Иә. Ол тәжірибені жасау үшін бізге қажетті құралдардың барлығын дайындап алдым. Енді бұл тәжірибенің аты, балалар, адуынды жанартау деп аталады. Ол мынау ғылыми эксперименттер кітабынан алынған тәжірибе. Қазір біз міне мынандай жанартау жасаймыз, балалар. Жасағыларың келе ме? Иә. Ендеше көрейік, қазір жасаймыз. Міне, балалар. Мынау біздің қолымызда бутылка. Иә, кәдімгі сендердің күнделікті дүкеннен алып ішетін шырындарының бутылкасы. Және жылы су керек. Содан кейін ас содасы, аналарың үйде асханада қолданатын ас содасы. Және мынау не? Білесіңдер ме? Иә, фейри. Ыдыс жууға арналған сұйықтық, иә? Мынау уксус, қазақшасы сірке суы, иә? Бұл да аналарың асханада қолданады, иә? Және мынау жоқ, бұл құм. Кәдімгі құм, иә? Содан кейін мынау бізде ас бояғыштар. Бояғыш. Біз жасыл түстісін алдық, ол тәжірибеге әртүрлі түстісін алуға болады. Енді бастайық тәжірибені. Қарап отырыңдар, балалар. Мынау бутылкаға жылы су құямыз. Міне, су құйдық. 4-тен 3 бөлігіне дейді, су құйдық. Енді бұған мынау ас содасы. Ас содасынан 2 ас қасық ас содасын саламыз. Қасықпен салуға ыңғайсыз, сондықтан қағаз сүргіге салып алып, былай бутылканың ішіне салайық. Мына ас содасы қолы үйіру үшін қатты шалқау керек. Енді ашамыз. Ашамыз да. Мынау балалар ас бояғыш. Ашамыз да. Бұдан осы судың үстіне қосамыз. Бұл жасыл түсті бояғыш. Апа, уже ешін істеп отырмыз ба? Жасыл. Енді осының үстіне балалар мынау жаңағы ыдыс жууға арналған сұйықтықты көп мөлшерде үлкен тамшысын қосу керек дейді. Қараңдар. Бұл осы күйінде тұрсын. Енді құм, иә? Қазір біз құмды конус тәрізді етіп осы бутылканың шеттеріне үйеміз. Біз жасамыз ба? Осы жерде. Балалар, қараңдар, құмды жаңағы бутылканың шеттеріне конус тәрізді етіп дейді. Жанартау деген таудан атқылайды. Біз қазір соны жасап қойымыз. Бұл жақта динозавр жүреді. Мультфильмнен көрдің бе? Иә. Телевизордан? Иә. Қазір біз сондай жанартау көреміз, иә? Атқылай ма? Жасап көреміз. Міне. Үйдік. Балалар, енді қараңдар. Құмды үйдік. Мынау сірке суы, иә? Енді қауіпсіздік ережесін сақтап, кішкене қатты былай жақындамай алысырақ тұру керек дейді. Содан кейін ортаға өзімізден алысырақ қояйық. Сосын оның үстіне сірке суын құямыз. Сол кезде біз жанартауымыздың атқылағанын көреміз дейді. Көрейік, иә? О, получилось. Көрдіңдер ма, балалар? Міне нағыз жанартаудың атқылағаны сияқты, иә? Керемет. Апай, неге керек? Кітапта қызыл түсті ас бояуымен жасаған екен, иә? Ал біз қандай түспен? Жасыл түспен жасадық. Дәл осындай құбылысты көрдік па? Оның атқылағанын өзіміз тәжірибе жүзінде жасап көрдік. Ұнады ма? Иә. Балалар, бүгін сендермен біз ерекше тәжірибе жасайтын боламыз. Оған керегі бумажный салфетка, қағаз, майлық, иә? Сосын су және оған біз тамақ бояуларын қолданамыз. Ол үшін бізге 6 стақанға балалар бірінші суды құямын. Кәнеке аялтыш. Бүкіліне суды құйып шығуымыз керек. Абайла. Екіншісін абылай құямын. Екі бала, екі стақанымызға суымызды толтырып алдық. Енді осыған біз бояуларды, таған бояуларын салуымыз керек. Кәне,
махаббат сала ғой, бірінші настағанға махаббат сал қағаз. Ой. Сол, неге махаббат сен салдың, қандай түс салдың? Көк, енді мына ыдыстағы суға салмаймыз, екінші ыдысқа салаға кәнеке. Абылай? Оған біз қызыл түсіне саламыз. Тағы да біреу салып жүрек. Сонда толық бір қасық болады. Жарайсын. Енді көрмем, неке, тағы екі қасындағы стақанға бояу салмаймыз, үшінші бояу саламыз. Қандай түс атылды қараттар? Қараттар арасында. Оған біз арасымыз бір салаға. Оған не көрмей, балалар біз қандай түс қостық? Сары түсінен қостық. Бұлғай ғой. Сары түсті қасық шықты. Балалар неке көрмей, біз түстерді несібе салдық. Енді осыған қағаз үлгілерін салатын болады. Ол үшін неге басып беді бұлай ораймызда, балалар. Мен біріншісін сендегі көрсетем, арғай өздерін саласында. Жарай ма? Я. Бұлай барды саламыз. Екіншісі махаббат, сен бұлай борайсың. Екінші сен сала ғой екен. Ана, бұлай осай сал. Кім борай ғой. Аяла ора. Есе уақыт қойып. Борай ғой. Сен екеуіне бұлай сал. Мағжан, енді сен мына екеуіне бұлай сал. Енді осы түстерде қандай түс пайда болатынын көреміз. Мына сары мен көктен мына стақанға суға түсі өзгеру керек. Соны біз бақылауымыз керек. Мына қызыл түстен көк пен екеуінің қосындысынан қандай түс болатыны, сары мен қызылдың қосындысына мен жерде көрме, сары мен көктің екеуінің қосқанда екі түстен қандай түс болатынын бақылайтын боламыз. Неке бала көріндер ма? Біздің жаңа үш түсінде әртүрлі түстер шықты. Неке мына қандай түс? Сары мен көктен қандай түс шықты? Жасыл шықты. Сары мен қызылдан қандай түс шықты? Ара жүйе қызыл сары түс шықты. Ал көк пен қызылдан қандай түс шықты? Күлгін түс шықты. Көрме, біздің тәжірибеміз осымен аяқталды. Сіздерге ұнады ма? Я. Жарайсыңдар. Тәжірибе алаңында бүгін бір ерекше тәжірибе жасаймыз. Ол тәжірибе қарапайым күнделікті өзіміздің ішетін су, ас суымен жасалады. Қазір ол тәжірибені жасау үшін алдарында барлықтарына су құйып қойдым дайындап ыдысқа. Ол үшін тәжірибе жасау үшін бізге балалар калий перманганаты керек. Бұл дәріханаларда сатылады. Калий перманганаты. Ары қарай келесі мынау кәдімгі асханада аналардың қолданатын сірке суы. Осы сірке суы бұл уксус деп тұрғаны сол 9% және 6% бізде бар екен алаңымызда. Енді содан кейін сутегі асқын тотығы керек. Перекись, бұны да естіген шығарсыңдар, бұл да дәріханаларда сатылады. Енді балалар қалай жасаймыз? Қазір қандай тәжірибе жасаймыз? Сендерге қызық болып тұр ма? Я. Қазір мынау алдымыздағы суды біз түрлі түсті етіп қызғылт түске бояймыз. Шиенің шырынын білесіңдер ғой қандай түсті болады? Қызыл болады, қызғылт. Дәл сондай қазір суымызды бояймыз. Содан кейін сол боялған суды қайтадан өзінің қалпына келтіреміз. Осындай түссіз етеміз. Жасағыларың келе ма? Жақсы, олай болса бастайық. Ол үшін бірінші калий перманганатын аламыз. Ашайық. Міне, әр қайсының алдарында қасық бар. Қасықтың қараңдар, ұшымен ғана кішкене. Міне, қасықтың қараңдар, қасықтың ұшымен ғана аламыз. Оны мен суыма қосамын. Енді, ал сен өзің қасығыңды ұста, мен сендерге қасық, сендер сосын суға саласыңдар. Балалар, міне біз қасығымызға калий перманганат салып, енді соны суға қосамыз. Енді жақсылап араластырамыз бәріміз. Ал қолмен ұстап тұрыңдар ыдысты, Нұрболат. Енді араластырамыз. Қане араластырамыз. Балалар, міне әрқайсының алдарыңа екі ыдыстан қойдым. Енді сол ыдыстарға мен қазір біріншісіне сірке суын құямын, екінші ыдысқа сутегі тотығын құямын. Қазір Айсәулендікінен бастайық, Айсудікінен бастайық, Міне Айсу, мен саған сірке суын құйдым. Біріншіге, екінші ыдысыңа сутегі тотығын құямыз. Міне, сөйтіп қазір барлықтарына құйып шығамыз.
Балалар, міне барлықтарыңа алдарындағы ыдысқа біреуіне жаңағы айтқандай сірке суды, екіншісіне сутегі тотығын қостық. Енді барлықтарың Айсу, алдыңдағы боялған суға қандай түсті болды ол суың? Иә, калий перманганатын көбірек қосқаннан кейін бізде суымыз тіпті күлгін түс сияқты, иә? Енді қазір бұл суды өз қалпына келтіреміз, қайтадан түссін. Ол үшін бәрімізде бірінші сірке суын құямыз, қасықпен жақсылап араластырамыз, ұқыптап, төгіп алмай қауіпсіздік ережесін сақтаймыз. Ал, кім? Сенде? Ала ғой. Мен құйдым. Ал, құй. Болдық. Енді стақандарымды бір қолмен ұстап тұрып, араластырыңдар жақсылап. Араластырамыз. Құй, алмас құй. Балалар, міне қазір калий перманганаты және сірке суы араласып жатыр, иә? Қане жақсылап араластырамыз қасықпен. Жақсы. Суларымның түсі өзгерді ме? Жоқ, иә? Әлі өзгерген жоқ. Демек, әлі жетпей тұр, иә, бірдеңеміз. Онда біздің екінші ыдысымызда не бар еді? Сутегі тотығы, иә? Үйде сендер перекис деп айтатын шығар, иә, аналарың? Енді екінші ыдыстарында сутегі тотығы құйылған. Қазір енді соны алып, суды құямыз суға. Араластырамыз. Қандай құбылыс байқап тұрсыңдар? Апаймен жасқан жоқ. Демек, сен араластырасың көбірек. Араластыр. Жақсылап араластыр. Балалар, суларымның түсі өзгерді ма? Я, апаймен болады, жұрсылары бөлкеп. Әне, Айсу, сенікі де түсі керемет өзгерді. Ал, қане барлығымыз суымызды көтеріп көрсетейікші? Бір-бірімізге, қане қараңдар, суларымның түсі өзгерді ма? Иә, қараңдар, су өз қалпына келді, иә, түсі? Иә. Өте жақсы. Ал, міне, бұл тәжірибе ұнады ма сендерге? Иә. Өте жақсы. Жарайсыңдар.